Сирияда әуе соғысына қарсы қорғаныс күштерінің қолбасшысы қаза тапты. Генерал Хусейн Исхақ ел астанасы Дамасканың шығысындағы Мулейха қаласының жанында Аль-Каида мен сыбайлас фронт Аль-Нусра тобының содырларымен атыс кезінде оққа ұшқан. Бұл туралы сириялық шенеуніктер мен оппозиция белсенділері мәлімдеді. Сирия билігінің қарулы күштері соңғы апталарда Мулейха қаласы маңындағы экстремистердің базаларын талқандап, ол аумаққа өз бақылауын орнату үшін шайқасып жатыр. Сондай-ақ бұл қалада үкіметтік әуе қорғанысы әскерінің баштабы орналасқан. Әрі бұл шаһар Дамасканың орталығынан халықаралық әуежайға баратын күре жолдың бойында тұр.